Енді рет ретімен. Облыста Құран оқудан жарыс ұйымдастырылды. Иманғали орталық мешінде өткен сайысқа әр аудан мен округтен іріктелген 14 қари қатысты. Арабша тіл сындырып жүргендер Құран кәрім аяттарын жатқа жаңылмай мәнерлеп оқудан сыналды. Әділ қазылар шәкірттердің дыбыстарды қатесіз мақамына келтіріп айтуын басты назарда ұстады. Оқ бойы озық шыққандарға дін жанашырлары ақшалай сыйлықтар табыстамақ. Ал бірінші орын иегері республикалық байқауға жолдама алады. Шарада санитарлық талаптар толық сақталды. Бұл республикалық деңгейде 9-шы рет өтейін деп отыр. Соған іріктеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әрине, Құранды жаттап өскен бала бұл жаман болмайтыны белгілі. Тек қана жақсылық жолмен жүреді, ата-анаға құрмет жасайды, елге құрмет, халыққа қызмет ететін болады. Және де өзінің өмірге келген мән-мақсатын ұғынып біледі. Және Құран кәрімнің адамды қараңғыдан жарыққа шығаратынын да білеміз, екі дүниенің абыройына кенелтетінін де білеміз. Құран бір сөз айтқан кезде адамға тура жолды нұсқаушы кітап. Абай атамыз айтқандай, Алланың өзіне рас, сөзіне рас, рас сөз еш уақытта жалған болмас деген, жалған болмаған Алланың сөзін біздің ұрпақтарымыз бойына жаттап өсіп жатса, одан жаман болмаймыз. Айта кетейік, облыста Құранды тегіс жаттаған адам жоқ. Осы ретте дін жанашырлары қасиетті кітапты үйрететін арнайы орталық ашуды көздеуде.